Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. 300 шаршы метрі жанып кеткен мектептің оқушыларының тағдыры не болады? Мамандар өрттің шығу себебін анықтады ма? Қарағанды Теміртау автобанында су жаңа тас жолдың сөгілу себебін георадар көмегімен анықтамақ. Экологиялық мәселелер энергетика вице-министрі Сәбит Нұрлыбайдың қатысуымен облыс әкімдігінде қарастырылды. Майғыдық ықшам ауданындағы 36-шы мектепте өрт шықты. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Құтқарушылар өртті толық жоюға 3 сағат жұмсаған. Төтенше жағдайлар қызметіне өрт туралы хабар кеше кешкі сағат 9-дар шамасына келіп түскен. Октябр ауданының Восток 1 ықшам ауданындағы 36-шы мектептің шатыры өртке оранып, тілсіз жау 300 шаршы метрден астам аумақты шарпыған. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Өртті сөндіруге 55 құтқарушы мен 15 арнайы техника жұмылдырылған. Шығу себебі шатыр астындағы электротехникалық тұтандыру көзі болған. Зардап шеккендер мен мерт болғандар жоқ. Өрт сынақ зертханасы мамандары өрттің шығу себебі мектеп ғимаратының шатыр астындағы электротехникалық тұтандырандыру көзінің көзі деп анықтаған болатын. Облыстық білім беру басқармасының берген ақпараты бойынша бұл оқиға мектептің оқу үрдісіне кедергі болмайды. Аталмыш білім ошағындағы шағын орталықтың 75 тәрбиеленушісі Джин балабақшасы мен нөмірі 8-ші орта мектепте уақытша оқитын болады. Ал барлық сыныптардың 695 оқушысы белгіленген кестеге сәйкес нөмірі 17-ші орта мектепте білім алады. Ол үшін аталмыш оқу ордасы 3-ші қабатты толығымен босатып берген. Ажырқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды Теміртау автобанында су жаңа тас жолдың сөгілу себебін георадар көмегімен анықтамақ. Жарыла бастаған жол бөлігін сараптамадан өткізу үшін облысқа заманауи құралды арнайы алдыртқан. Бас мердігер мекеменің басшысы болса, қайта жөндеуге кететін шығын көлемі мен жол бөлігі қашан қолданысқа берілетінін де дөп басып айталмай отыр. Іске қосылмай жатып-ақ сөгіле бастаған жолдың бөлігі алдымен көпшіліктің наразылығын тудырған болатын. Жұмысты атқарған жауаптылардың өздері төсеніштің бұзылуы себебін білмей дал. Мердігер ұйым бүкіл Қазақстан бойынша ірі автобан жолдарды салғанын, бірақ мұндай көрініспен бірінші рет жолығып отырғандарын алға тартады. Біз осы бетонды Алматы Қапшағайда салдық, Алматы Астана Павлодарда салдық, батыс Қытай, батыс Еуропада салдық, оңтүстік Қазақстанда. Бұлшы төртінші біздің жеріміз салыватқан. Бұндай бізде болған жоқтығын. Қазір енді соны зерттеп жатырмыз. Қандай трещина не болған, оның бәрін өзіміз жөндеп, өзіміздің бетімізді, абыройымызды құртпау үшін істейміз. Сөздерінше жол құрылысын жүргізгенде барлық технологиялар сақталған, материалдар да сапалы. Скажу, что сіздерге айтарым, барлық жұмыс құрылысы талапқа сай, технологиялар сақталған, материалдардың сапасы да сай келеді. Мәселен анықтау үшін инвестициялар және даму бойынша министрліктің автокөлік жолдар комитеті мамандарының көмегіне жүгінген. Олар жол төсенішін тексеру үшін георадарды қолданады. Қазақстанда мұндай 16 көлік бар. Заманауи жабдық жол қабаттарын сканерлеуге және бетон қоспасының құрамын анықтауға мүмкіндік береді. Бұл машина артында көрсеңіз георадар бар. Сол георадар машинамен жүрген кезде жай сөзбен айтқанда сканируйте деді жолдың дейін. Осы жолда трещина пайдалы болды, сол себептен біз шығып отырмыз жаңағы георадармен зерттеуге. Сараптама қорытындысы бір аптадан кейін ғана дайын болады. Әзірге мердігер компанияның бас директоры қайта жөндеуге кететін барлық шығынды өздері көтеретіндігін айтып отыр. Ажырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасы Қарағандыға келген сапарында өңірдің экологиясына алаңдаушылығын білдірген. Аймағымызда жылына 600 тонна зиянды қоқыс атмосфераға тарайды екен. Өндірістік улы газ бен ауыр металдарды ауаға таратып отырған мекемелердің ең басында ArcelorMittal Теміртау компаниясы тұр. Осынау экологиялық мәселелер энергетика вице-министрі Сәбит Нұрлыбайдың қатысуымен облыс әкімдігінде қарастырылды.
Биыл қыста Теміртауда алғаш рет қара түсті қар жауып, тұрғындардың зәресін ұшырған. Зауыт жақтан жел соққанда зиянды қоқыс араласқан ауа қаланы басып қалады. Экологтардың зерттеуінен кейін осы желдің кесірінен қардың қара түске боялғаны анықталған. Аталмыш мәлімдемеден кейін ArcelorMittal Теміртау компаниясына атмосфераға бөлінетін өндірістік улы қалдықтардың мөлшерін азайту ескертілген. Экологиялық талаптарға сай технологияны қоршаған ортаны реттеу және қорғау мекемелеріне келісіп барып енгізу қажет. Біз бүгінде жаңа технологияны енгізуді қарастырып жатырмыз. Екінші, үшінші жылыту электроорталықтарын автоматтандыруды қолға аламыз. Қарағандыда Қазақмыс пен ArcelorMittal компаниялары өндірістік улы қалдықтарды көп шығаратын кәсіпорындар. Еліміздегі зиянды қоқыстың төрттен бірі осы Қарағандыға тиесілі. Өңірде жыл сайын 7,2 миллиард тоннадан астам зиянды қалдық түзіліп, 1,3 миллиард текше метр ласталған ағынды су төгіледі екен. Өткен жылы ауаға улы заттар тарататын зауыт фабрикаларға 12 миллиард теңгеден астам айыппұл салынған. Всего на территории облыста жалпы өзекті болып тұрғаны 202 нысан коммуналды қалдық шығарады. Атап айтқанда 40 занды полигон, 162 заңсыз полигон бар және құжаттарда қоқыс төгуге сәйкес келмейді. Сонымен қатар жылу электр орталықтарда экологиялық талаптарды орындау қажет. Кәсіпорындар қуат үнемдейтін табиғи ресурстарды тиімді пайдаланатын технологияны қолдануы тиіс. Зауыт фабрикалар жиі орналасқан елді мекендерді жасылдандыруда кезек күттірмейтін мәселе. Жиын барысында улы заттар мен ауаны ластайтын өндіріс ошақтары ғана емес, түрлі қалдықтарды өңдейтін компаниялардың қызметтері де талқыланды. Экологияны жақсартуда тек экологтар ғана емес, барлық мекемелер бірлесіп жұмыс атқарғанда ғана жақсарады дейді сала басшылары. Кешенді шараларда қандай шаралар қолданатын, соны бәрі жазылатын болады. Кім жауапты, қандай уақыт мерзімі көрсетіледі. Себебі ол бір күнде бәрі жасалмайды ғой, әрине. Сондықтан әр сұрақ бойынша жауапты қызметкер қандай уақытта, қандай шаралар қолданылады. Жиын соңында 31 қазанға дейін экологиялық ахуалды жақсартудың кешенді жоспары жасалатын болды. Ал зиянды қалдықтарды ауаға шығаратын кәсіпорындардың табиғатты қорғау шараларын орындауына қадағалау жүргізілмек. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық мәслихат депутаттары техникалық байқау пункттерінің жұмысымен танысып қайтты. Арнайы рейд барлық автокөлік иелеріне міндетті түрде тексеру жүргізу үшін ұйымдастырылды. Оның себебі қоғамдық көліктердің аса көп мөлшерде улы газ шығаруына байланысты қала тұрғындарының жасаған шағымдары болды. Рейдті жүргізу себебі тұрғындардың қалалық мәслихатқа жасаған шағымдары болды. Олар автобустардан қара түтін мен улы газын жиі шығатынын айтқан. Депутаттар қоғамдық көліктердің тексеру процесін өз көздерімен көру үшін техникалық бақылау пунктіне арнайы барды. Неге бізде қалада көшеде жүрген автобустардың сапасы төмен, неге түтіндейді, не жиі сынып қалады? Сондай болмау керек. Мында не торымызда тексерілу керек еді. Бәрі үшін тексеріп жөн шығу керек болды бізде. Ол неге олай болмайды? Вот сон сапасы, сон тексерістің сапасын тексеруге. Мында қазір қарауымыз бойынша, қазір тексеру жекеменшік фирмадан қолына берді ғой. Солардың үстінен енді көз қарас аздау деп ойлаймыз. Техавтотранс компаниясының қызметкерлері автобустарға қалай техникалық бақылау жүргізу процесін көрсетті. Сондай-ақ автокөлік иелері жиі ұшырайтын мәселелерге де тоқталып өтті. Көп жағдайда тежегіш және пайдаланған газ ең жиі кездесетін мәселелер осы. Бұл тек автобустарға ғана қатысы жоқ, жалпы еліміз бойынша орын алатын мәселе. Және тағы бір қосарым жарықта бар. Айта кету керек, бұл арнайы жұмыс тобының соңғы бір ай ішінде жүргізілген екінші тексерісі. Бұдан бұрын қалалық мәслихат депутаттары, әкімшілік өкілдері және полиция қызметкерлері мен қоғамдық көліктерде улы түтінін рұқсат етілген мөлшерден асып кету нормативтерін тексерген. Рейд қорытындысы жұма күні өтетін жиналыста талқыға салынады деп күтілуде. Ажарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 42-тің 5-нен қазан айына дейін тұмауға қарсы дәстүрлі акция басталды. Шара барысында жұқпалы ауруларға екпе егу жайында медицина мамандығының арасында семинар ұйымдастырылды. Онда өңірдегі ақ халаттыларға вакцинаны егу мәселелері түсіндірілді.
Қазіргі таңда кейбір ата-аналар екпе-егуге қарсылық танытып, артынан түрлі дерттерге ұрынып жатады. Сондықтан осы семинарда дәрігерлерге емделушілермен қалай жұмыс атқару керектігі түсіндірілді. Халық көбіне ғаламтордан түрлі ақпаратты оқып, түсінбестік туындайтын жағдайлар жиі кездеседі. Вакцина егілмес бұрын ауырып келген жанның ол екпеге қарсы туындайтын әсерлері жоқ па тексеріліп, медициналық сараптама жүргізіледі дейді мамандар. Көбінесе асқыну болады деген ойда көптеген аналар өткені, қазіргі ақпараттар бойынша вакцинаға қарсы ақпараттар өте көп. Біз оны антиреклама деп айтамыз. Оған әрине сенуге де болмайды, өйткені біз көп жылдан бері, кеңес заманынан бері осы вакцина арқылы көптеген жұқпалы аурулардың алдын алып келе жатырмыз. Тұмауға қарсы вакцина Ресейден 150 мың адамға есептеліп сатып алынған. Былтырда осынша адамға екпе салынған. Бұл препараттар тұмаудың алдын алуға және қауіпті дерттерді болдырмауға септігін тигізеді. Аталмыш дәрілер өткен жылы да қолданылып, әбден тексерілген. Екпе жұмыстары бір жасқа толмаған балаларға, жүкті әйелдерге, тіркеудегі науқастарға тегін жүргізіледі. Өткен жылы тегін және ақылы түрде вакцинация жүргізілгенде көпшілік жақсы қабылдады. Ешқандай ауру туындап шағымдар түскен жоқ. Биылда оң нәтиже күтеміз. Дәрігерлер вакцина салудан халықтың қорықпауын ескертеді. Жұқпалы ауруға қарсы екпе салудан бас тартқан жағдайда қауіпті дерттерге ұрындыруы мүмкін. Бұл препараттардан қауіпті аурудың алдын алуға пайдасы зор дейді ақ халаттылар. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін дені сау жанұя, дені сау мемлекет атты мерекелік акция аясында қарағандылықтар мерейлі отбасыларды құттықтады. Бұл игі шара Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасы мен TVKZ4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Жарты ғасырдан аса отасқан жанұяларды құттықтау сәтіне біздің түсірілім тобы да куә болып қайтты. Қоғам өмірінде отбасының алар орны мен атқаратын рөлі орасан зор. Отбасы күні қарсаңында 50 жыл отасқан отбасыларға ерекше көңіл бөлінді. Солардың бірі Байғұлақовтар жанұясы. Олар 4 бала тәрбиелеп, 8 немере мен 3 шөбере сүйген абзал жандар. Тұраш атамыз өз өмірін әскери дәрігер қызметіне арнаса, Айман апамыз медбике болып жұмыс істеген көрінеді. 51 жыл отасқан отбасы балаларына демеу болып, жанұя шуағына бөленуді қалайды. Осында отбасы боп өзіміз. Біз айтамыз ақылымызды, о кісілер тыңдаса тыңдады, тыңдама сөздер бірін, бірақ айту бізге міндет ақыл. Ақылды сөз айту біздің міндетіміз. Сонымен аман есен балаларды өсіріп, енді балалардың баласын өсіріп жеткіземіз бе деп, сонда өзіміздің ойымыз бар. Кезекті құттықтау Қожановтар отбасына да жетті. Келер жылы Қожановтар жанұясын шаңырақ көтергендеріне 60 жыл толады. Халима Қожанова балаларының бойына отбасылық құндылықтар мен қазақи тәрбие беріп, үй ішінің берекесі мен жылуы әйел затына байланысты екендігін айтады. Содан бері ондай айырылу, ондай мындай деген біздің ойымызға кіріп те шыққан жоқ. Барына да, жоғына да, ыстығына да, суығына да шыдадық дегендей. 4 баламыз болды, Құдайға шүкір, балалар бәрі тәрбиелі өсті. Осындай акциялар руханият пен өнегелілікті нығайту, ерлі-зайыптылар жауапкершілігінің маңыздылығын арттыруды көрсетеді. Осы тұрғыда салауатты өмір салты орталығының қызметкері сөз сөйледі. Как сказал президент Республики Қазақстан, елбасы сөзінде атап өткендей мемлекеттің негізі отбасы мен жастар деген болатын. Сондықтан өз кезегімізде 50 жыл бірге шаңырақ астында тұрған отбасыларды құттықтау жөн санадық. Олар отбасы іргетасының берік болуын көрсетеді. Бұл ұлттық байқау адамгершілік құндылықтарды қайта жаңғыртуға, отбасы мәртебесін көтеруге бағытталған. Жастарға үлгі ретінде оларды таныстыру мақсаты көзделген. Жеңімпаздарға арнайы құттықтау дипломдары мен бағалы сыйлықтар табысталды. Шолпан Амантай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік қызмет түрлері енді онлайн тәртібінде. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері мемлекеттік қызметтің бірнеше түрін үйде шықпай алуға болатынын хабарлайды. Жаңа онлайн қызметті түсіндіру мақсатында аталған мекеменің мамандары халық арасында насихаттау жұмыстарын жүргізді. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлерінің жұмысы жеңілдеді. Себебі енді бұқара халық
жүргізуші куәлігін ауыстыру, немесе көлігін тіркеуден шығару, тіркеуге қою сияқты жұмыстарды ЕГОВ электронды портал арқылы жасайды. Онлайн түрінде көрсетілетін қызмет түрі жылдам әрі қол жетімді. ЕГОВ электронды желісі арқылы көрсетілетін қызметті пайдалану үшін алдымен бұқара халық осы сайтқа ресми түрде тіркелу керек. Жаңа онлайн қызмет қаншалықты орталықтың жұмысын жеңілдеткен жайлы бізге толығырақ мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының басшысы айтып берді. Қазіргі таңда жүргізуші куәлігі алу электрондық үкімет арқылы өзінің белең алып бара жатыр. Себебі қазіргі таңда бір 80-100 азаматтар жаңағы жүргізуші куәлігін электрондық үкімет порталы алған. Но халыққа қызмет көрсету орталығына келудің жаңағы санын азайтады. Себебі қазіргі заманда енді азаматтар көбінесе офистік жұмыста болса да, үйде де болса да, үйде отырып, жаңағы арыз беріп, тек қана уақытты қол тиген кезде құжатты алып кетуіне толық мүмкіншілік бар. Ол жаңағындай халыққа қызмет көрсету орталығында сағаттап отырудың ешбір қажеті жоқ. Өте ыңғайлы. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері жаңа қызмет бойынша түсіндірме жұмыстарын орбита автокөлік базарында жүргізді. Естеріңізге сала кетейік, онлайн көрсетілетін қызмет арқылы бұқара халық жүргізуші куәлігін ауыстырып, және де автокөлігін тіркеуге қойып, немесе тіркеуден шығара алады. Аталған орталықтың мамандарының айтуынша, бүгінгі таңда онлайн қызметті пайдаланып жүргендердің саны 100-ге жеткен екен. Непосредственно постановка, регистрация, регистрация транспортного средства через данную услугу получить. Также замена водительского удостоверения личности. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.